Теңге бағамын реттеу шаралары қазақстандық тауар өндірушілерінің бәсекеге қабілеттілігін артырады. Ресей Федерациясы экономикалық даму министрінің орынбасары Андрей Клепач осылай деп мәлімдеді. Теңгені ретке келтіру шараларының уақытында қолға алынуы Қазақстан экономикасын одан әрі дамуына мүмкіндік береді, деді Андрей Клепач. Насколько я понимаю, Қазақстанның экономикасын түсінетін адам ретінде айтсам, ұлттық валютаны, теңгені реттеу шаралары ішкі нарықтағы кірістің ұлғаюына мүмкіндік береді. Азық-түлік өнімдерін шығарумен айналысатын және өзге де ұлттық өндірістің бәсекеге қабілеттілігі артады. Қазір Ресей мен Қазақстанның экономикасындағы қалыптасқан жағдайда ұлттық валютаның төмендеуі экономикалық белсенділікті арттыруға себеп болмақ.